Пестрая көлінде балық қырылғандығы туралы ақпарат күні кеше әлеуметтік желілердің бірінде тараған болатын. Бірақ бұл жалған мәлімет болып шықты. Бәзбіреулер су айдындағы жануарлар тепе-теңдігін сақтау мақсатында жіберілген алабұғаны видеоға түсіріп, жұртшылыққа ұсынған. Мәселенің мән-жайын толығырақ келесі бейне материалдан көресіздер. Балықтардың қырылғандығы жайлы видео Инстаграм желісінде кеше кешке пайда болды. Оны көрген жұрт наразылық танытып, ондаған пікір қалдырыпты. Көбісі Пестрая көлін жалғалушы жандарды кінәлаған екен. Балық ауа жетпегеннен қырылады. Олар тұншығып қалған. Егер де көл жеке меншіктің қолында болса, есін жауапкершілікке тартуға жет. Көлді күтіп тазалау керек. Қыстыгыны ойықтар жасап, жағаны күл қоқыстан арылтуға жет. Батпаққа айналдырып жіберген. Тұрғындардың дүрлігуіне еш негіз жоқ. Пестраяда балықтардың жаппай қырылуы орын алмаған. Оны бізге су айдынын жалдаушы Владимир Иваненко айтып берді. Азамат көпшіліктің талқысындағы видео көлдегі жануарлар тепе-теңдігін сақтау мақсатында жасалған іс-шара кезінде түсірілді дейді. Зарыбляли окуня специально, чтобы... Көлге әдейі алабұғаны жібердік. Ол қажетсіз балық түрлерінің көзін жойып, көл астындағы тепе-теңдікті сақтауға үлес қосады. Айта кетейін, біз аталған су жануарларын басқа жақтан әкелдік. Босатылған балықтар бірден естерін жиып, сүңгіп кете алмайды. Яғни бір орында біраз тұрады. Міне сол сәтте видеоға түсірілген, әйтпесе ешқандай жаппай қырылу болған жоқ. Жаңағы кезде өліп қалған алабұғаның бірнешеуін судан алып шықтық. Олар жолға шыдамай мерт болғандар. Владимир Иваненко балықтардың күтіміне ерекше қарайтындығын айтады. Ол бастаған мамандар қыс бойы су астын оттегімен байытып, бірнеше рет ойықтар қазған. Көктем басында да осындай істі тындырған екен. Байболат Бектемірұлы, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.